Мустахаб. Мустахаб дегеніміз бұл міндеттілікке сай емес. Сосын тағы бір нәрсе айтып кететін нәрсе, мустахаб, суннат деген амалдар бұл міндеттілікке сай емес дедік қой. Сондықтан оны уағыздағанда, айтқанда да міндеттілікке сай қылып айтпау керек. Суннатты біреуден талап еткенде міндет секілді, парыз секілді басып жіберуге болмайды. Түсінікті ме? Пайғамбарымызда көріп тұрып үндемей қойған ғой, біз жаңағында сүннеттерін айтып отыр ғой. Оны істемеген адамды көрсе де үндемеген деп, мысалы, қайтармаған. Мысалы, мында бір мешітте барып қалдым да бір рет. Мені баспана имамдар институтында күтіп отыр. Асығыспын. Жұманы оқып шығып кету керек едім қалада бір мешітте. Сол жерде бір бауырымыз наиб имам болып істеп жүрді да, жәке астына түсіңіз, мәуліт өтейін деп жатыр. Пайғамбарымызға арнап мәуліт. Соны дастархан жайылып жатыр. Дәмауыз тиіп кетіңіз дегесін, жаңаны дастарханды аттап кете алмадым. Астына түстім, дастарханда отырмын, тамақ кешікті. Мен ана жақта күтіп жатыр звондап, қашан келесің, тез, мен кету керекпін деп. Сонда жаңаны тамақ келгенде қолымды былғамай-ақ қояйын деп қасықпен ауыз тиіп, бір-екі қасық ауыз тиіп, рұқсат сұрап шығып кеткім келіп отыр. Пайғамбарымыздың құрметіне деп жайылғасын кетіп қала алмадым. Сөйтсем жаңағы жерде бір сүннет киімін киген бір-екі кісі отыр екен. Сол жаңағы бауырым, қолмен жеу сүннет емес па, білесіз ғой? Иә, білем, қолмен жеу сүннет. Бір кезінде бір мақалада айтқан ба, бірдеме деді, интернетте шықты деді ма, бір ғалымдар сондай. Японецтер дейді, жапондықтар қасықпен, қандай да металл қасықпен жеген, ол асқазанға зиян екенін дәлелдепті деп әңгімесін бастатты, ары қарай кетіп баратыр. Уже ана айтып жатқан әңгімесі ол сүннет емес, харамға өтіп кеткендей болды да. Сенің істеп жатырғаның харам деген сөзге кеп тіреліп жатыр да. Ана тамақ не ар емес, не бермес болып қалды, тұрып қалды екі ортада. Енді ол мен дауласып отырайын десем, уақыт жоқ. Былайша айтқанда сүннет амалды істемесен ол харам деген сияқты сөз, сол сөздің төркін сол болып қалды да. Сен мына сүннет істемедің, ол харамға апарды. Сен мына ішкен жегенің харам дегенге кеп қалды да, ана сөз. Үндемеген сайын оборот алып кетіп бара жатыр да, анау. Басып бара жатыр да. Мен үндей алмадым, уақыт жоқ. Анау мен қазір бір басталса отыру керек, түсіндіру керек. Қой бауырым, мен иә түсінем, білем, аха сүннет екен білем, рахмет, кешіріңіз деп асқайырып рұқсат сұрап тұрып кеттім. Көрдіңіз бе? Яғни сүннет амалды жаңаны істеуі парыз секілді қып, істемесе харам секілді қып не істеуге болмайды. Сүннет ол қызықтырып айтылатын нәрсе. Бауырым, істесем білесің бе, қандай керемет сауап болады. Істемесем білесің бе, енді пайғамбарымыз сүннеті ғой, біз пайғамбарымыз үмметі болғандықтан пайғамбарымыздан жаңағы қиямет күні пайғамбарымыздың туының астында, пайғамбарымыздың жанында болуға біз ұмтылғандықтан, сол пайғамбарымыздың жүргенімен жүреміз ғой, соны қалдырмауға тырысамыз ғой деп солай қызықтырып айтса, ол басқа. Сондықтан біз біліп жүрейік, әрбір амалдың өзінің дәрежелері бар, орындары бар, сол орынға сай айту керекпіз. Парызды енді кесіп тұрып айтсам болады. Аллах тағаланың өзі өтіп жатырмыз ғой, парыз деген қандай дәлелмен бекітіледі? Құран хадисте тек қана мутауатир, тек қана қатғи, анық айтылған, бірақ мағына беретін аят хадистерді ғана алып жатыр. Қатғи дәлелдер, парызды бекітілген. Сондықтан парызды енді жаңаны басынды кесіп алса да қатты айтсаң жарасады, өйткені Аллах тағала солай бұйырып жатыр бізге. Мысалы, енді оны кесіп айта бер деген сөз емес, өзі ретімен, хикметпен айту жеткізу керек қой. Бірақ жаңағындай шамалы қаттырақ қып айтса жарасады. Ал өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам үйретіп жатыр ғой, 7 жастан бастап үйретіңдер намазға. 10 жастан бастап тұрмаса ұрып тұрғызыңдар деп, мысалы. Өйткені парыз. Парызға шамалы не істесе ол жарасады. Өйткені Аллах тағала да солай айтып отыр. Ал мустахаб, сунна деген нәрселерге олай айту жараспайды, өзінің орнымен болу керек. Мустахаб дегеніміз ол жаңа айтқандай жақсы көрілген. Істесе жақсы, істемесе күнә емес. Сөзге де қалмайды. Істеп қойсан жақсы деп айтылады. Үкімі істесе сауап, істемесе жаза да жоқ. Жаңағы ұрыс неде естілмейді, яғни сөгіске қалмайды дейді. Бірақ дейді, бұл мустахаб амалдарының өзі Құран кәрім мен хадистің қатғи дәлелмен бекітілген болса, қатғи жаңағы парыз, харам деген бекітілетін дәлел сондай дәрежедегі
дәлелмен бекітілетін болса, ол кезінде оған сөгіс жарияланады. Ол өйткені қатғи дәлелмен. Оны мойындамайтын болса, Құдай сақтасын, адам не? Күпірлік дейді. Мұстахабтың өзін мойындамайтын болса, күпірлік. Ол несіне қайрап жатыр? Дәлеліне қарап айтып жатыр, амалдың өзіне емес. Мысалы, «Уәәшхиду зәуәл адли минкум» деген аят бар. Сауда қылған кезінде екі адам куәлік етсін сендерге деген. Екі адам куәлік етсін. Бұл мұстахаб. Магазинге барып, дүкенге барып, шырп алып, тұз алсақ та екі адам ертіп жүре алмаймыз ғой, барып, жүр куә болшы, мен шырп алайын деп жатырмын деп. Әрбір дүкенге барған сайын, ол үшін магазиндер жағаны адамдармен, куәң қайда? Куәң болмаса сауда жасамаймын. Сондықтан ол мәжбүр болады. Үнемі екі адамды айлық беріп ұстауға, куә болып отыратын ана жерде. Таңертең кешке дейін келген кеткен адамдарға куә. Міндетті емес ол. Бірақ Аллах тағала оны Құранда кескінді түрде айтып жатыр. Ғалымдар бұны не дейді? Мұстахабтыққа сай түсінеміз деді. Қатғи дәлел болса да, мутаватыр болса да. Өйткені бұл адамның жаңағы ақидасына, ғибадатқа тиісті емес, жай мұғамалат, сауда-саттық болғандықтан бұл жақсы көрілген амалға жатқызылады деді. Енді мұстахаб амал болса да куә болуы. Бұл енді ұсақ түйек затқа емес, жаңағы үлкен үй сатып алсақ, біреуден көлік сатып алсақ, сол кезінде екі куә болса жаратса, ертең дұрыс болмай қалса, бүйтіп қалса, куәлер бар. Сондай бір үлкен қомақты сомаға алатын бір нәрсе алатын болсақ, сол кезінде тіп жақсы ғой, куәлер болса. Ертең мұсылмандардың арасында да міне куәміз, осылай басында осындай келіскен, кейін сөзінен айныды деп куәлік ететін болса, жақсы да, адамдардың алдында да, соттың алдында да ол жағаны неге сауда қылған кезінде нотариусқа барып, екі куәні ертіп барып бекіткен болса, жақсы, ертең айнып ататын болса, сотқа да екі куәсімен адалдап алуға дұрыс, жақсы болады, жеңіл болады. Сондықтан Аллах тағала сауда-саттық қылғанда екі әділ адамды куә қылыңдар дейді. Бұны ғалымдар мұстахаб амалы дейді. Бірақ бұл мұстахаб амал болса да, бұны бекітіп жатқан аяттар, мағынасы да аятта мутаватыр, ішіндегі дәлелдік мағынасы да анық, күшті болғандықтан, кімде-кім куәлікті жоққа шығаратын болса, сауда қылғанда куәлік етіп керек емес, мұстахаб емес, ол керек емес дейтін болса, ол күпірлік дейді. Амалдың өзінде тұрған не жоқ? Аятқа қарсы келгендіктен. Мысалы, имам Абу Ханифа рахматуллаху алейх ақида кітабында кімде-кім мәсіге мәсіх тарту жоққа шығаратын болса, күпірлікке түсіп қалама деп қорқам дейді. Ол амал, шариғи амал ғой, фиқи амалдан адам не істемесе күпірлікке түспейді. Неге енді бір фиқи амалдан күпірлікке түседі деп жатыр? Ол мәселе амалда емес. Мәселе сол мәсіге мәсіх тартуға рұқсат етілген, бекітілген хадисінде болып тұр. Өйткені мутаватыр хадис ол. Құранның деңгейіндегі мутаватыр хадис, қатғи дәлел. Өте кескінде дәлел болғандықтан, өйткені Хасан Басри рахматуллаху алейх айтады, мен 70 сахабаның естігем дейді, жаңағы несіне риуаятын алғам, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламды көрген, мәсіге мәсіх тартқан дейді. Мутаватыр хадис. Сондықтан мәсіні кім жоққа шығарса күпірлікке түсем дегені мәселе амалда емес, мәселе оның бекітіліп жатқан дәлелінде болып тұр. Дәлелі анық, мутаватыр, қатғи болып тұрғандықтан, кім ондай дәлелге қарсы шығатын болса, Аллах тағала айтқан немесе пайғамбарымыз анық айтқан нәрсеге қарсы шығатын болса, ол күпірлік деп жатқаны сол. Мұстахаб амалда солай. Мұстахаб амалдың барлығы емес. Мұстахаб амалдардың кім қандай амал жоққа шығарса күпірлік дейді, қатғи дәлелмен бекітілген мұстахабты ғана жоққа шығарса. Басқа занни дәлелдермен, жаңағы бір-екі адамнан келген ахат хадистермен бекітілген мұстахабтар болған болса, проблема жоқ. Оны жоққа шығаратын болса, адам күпірлікке түсті деп айтылмайды. Бұл бекітіліп жатқан дәлеліне қарайды. Өйткені мұстахаб амалдар аяттармен де бекітіледі, хадистермен де бекітіледі, қатғимен де бекітіледі, заннимен де, әлсізбен де, күштімен де бекітіле береді. Сондықтан оның дәлеліне қараймыз. Егер мықты жаңағы парыз харам бекітілетін дәлелмен бекітілген болса, ол мұстахаб жоққа шығарса, ол қиын несі, үкімі ауыр. Енді мұстахаб деген қалай десек, мысалы немен бекітіледі десек, бұл да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сөзімен болған, ісімен болған амалдар, бірақ оны уәжіптікке, сүннеттікке сай емес білдіріп тұрған бір нелер болады дейді. Хадистің өзінің ішінде дәлелдер болады, ол сүннеттікке сай емес екенін білдіріп тұрған, және уәжіп парыз екен емес екенін білдіріп тұрған дәлелдер болса, сол кезінде барып біз бұны мұстахабқа түсінеміз дейді. Мысалы,
لا قولا بأن لم يرد الأمر به وطلبه ما تكل الأمر به. Мысалы, талап етпеген, өз істеген, бірақ немесе істемеген, бірақ айтып қойған. Істесең, мынаны былай істесең жақсы болатын еді ғой дейді, бірақ пайғамбарымыз өз істемеген, мысалы. Сондай нелер кіреді бұл жерге. Сол секілді қызықтырған, өз істемеген, немесе өз істеген, қызықтырмаған, айтпаған. Сол секілді салаф солихтардың, ғалымдардың айтқандарды мұстахабқа кіреді дейді. Ғалымдарда бір кітаптарды келтіреді, бұлай жасап қойсаң янбағи деп келеді, бұлай істеп қойса жақсы деп келсе, ол да мұстахаб дейді. Ол тек Құран хадиспен емес, ғалымдардың сөзімен де бекітіле береді дейді. Құранмен де, хадиспендермен, ғалымдардың, мысалы әсіресе салаф солих ғалымдардың сөздерімен де бекітіле береді. Мынаны былай істесең, мысалы янбағи деген сөз келсе, лайықты болады деген айтқан болса, ол мұстахабқа кіреді дейді. Істесе жақсы деген. Сол секілді ләбәс бір нәрсеге, мұнда оқас жоқ дейтін болса да мұстахабты білдіреді дейді. Оқас жоқ, бұны істесе десе, істеуге болады, істесе жақсы дегенде түсінеміз дейді. Мысалдар келтіреді, жаңағы мысалдарды айтады, мына нені айтады? Я юхаллазина аману иза тадаянтум бидайни иля аджали мусамма фактубухум. Иман келтіргендер, бір-біріне белгілі бір мерзімге дейін қарыз берсеңдер, жазып қойыңдар дегені дейді. Ол да мұстахаб. Қарыз бергенде жазып қою дегені, мысалы, бұл да жарайды, бір аз ақша болса жарайды. Оқас жоқ, бермесе жарас жеңіл. Ал үлкен бір үйдің ақшасын беріп атсан қарызға, немесе бір 10 миллион теңге беріп атсан қысылып тұрғанда, ол кезінде жазып қой дегені, жаңағы неге қазіргі күнде нотариусқа барып, менен қарыз алып жатыр деген сияқты қолхат алып, нотариальны заңмен жаздырып қойса, ертең ана адам айнитын болса жақсы да, Аллах Тағала соны айтып отыр, қарыз берсеңдер жаздырып қойған жақсы болады деп. Бірақ бұл мұстахаб, міндетті емес. Бұның қаринасы не десек, жаңаны сүннеттіктен, уәжіп, парыздықтардан қайтарып тұрған қаринасы не десек, ғалымдар айтады, бұл ғибадат емес амал, адамдардың өзара болып жатқан сауда-саттық мәселесі болғандықтан бұл мұстахаб дейді. Ғибадат мәселесі болса, үкімі басқа болар ма еді. Жақсы, Аллахума салли аля сейдина Мұхаммадин ва аля алейхи ва сахбихи ажмаин. Я Раббал аламин, естіп білгендерімізді жүректерімізге қондырып, амал қылуымызды нәсіп етіп, екі дүниеде пайдалы ілім алуымызды нәсіп етіп, бір өзінің рахматына, жәннатына жетелейтін ілімдерді нәсіп етіп, тозаққа ашуына баратын шайтан ілімдерден сақтағайсың, я Раббал аламин. Я Раббал аламин, қияметте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бірге бір өзінің рахматына бөленіп, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бірге фирдаусал аълада бірге мәңгі бақи өмірімізді сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бірге болуымызды нәсіп еткейсін. Алхамдулиллахи раббил аламин, вассалату вассаламу аля ашрафил мурсалин, сейдина Мұхаммадин ва аля алейхи ва сахбихи ажмаин, бирахматика я архамар.